Қырым Алтынбеков 16 жасында туған ауылын тастап, өз жолын іздеп жолға шығады. Көп балалы отбасында өскендіктен, оның үйіндегі бар жоғы пәлендей білінбегенде сияқты. Ол Мәскеуде білім алды, Ленинград шеберханасында шыңдалып, тәжірибе жинады. Туған елге жергілікті ұлт өкілдері арасында өте сирек кездесетін маман иесі болып оралды. Көне бұйымдарды қалпына келтірумен айналысқан шағын шеберхана 35 жылда кемеліне келді. Қырымның басшылығындағы ұйым соңғы 10 жылдан бері тарихи ескерткіштерді қайта қалпына келтіру және оны сақтаумен айналысатын Қырым аралы деген атпен дүние жүзіне әйгілі ғылыми жаңғыртпа орталығы. Біздің лабораторияның ашылғаны Совет уақытынан бастап ашылған. O kezde kadir restaurasiya degen bolgan, onu aşkan ataqtı bizdin Özbek Ali Janibek. Soğustun arkasında kul bizdin Kazak kalkına layıqtı eskertkişterdi saqtap, sonu qorgap, kalpına keltiru turalı kün-kün mekemeler aşılgan. Keyinden Sovet uaqtı kulağından keyin bär tarqap ketti. Бұл жер бұрын детсад болатын, тастап кеткен. Өйткені есік терезесі жоқ, сондай бос қалған дүние болғаннан кейін, соны біздің Қазмұзей реставрация алып, осынан бір-екі комната алып, кейіннен соны кішкене кеңейтіп, қазір үш этажды ғылыми зерттеу лабораториясы болып. Орналасып қалдық. Қырым Алтынбеков шығармашылығының өзіндік қырсыры баршылық. Әдетте археологтар қазба жұмысында көне бұйым табады. Әлденеше мың жыл жер астында жатқан дүниеден қарапайым адам бір қарағанда мәлімет ала қоюы мүмкін емес. Көне зат тотыққан, бөлшектеніп, ретсіз шашылып жатады. Археолог ғалым, ал затты қалпына келтіретін адам алдымен маман зергер, ұста болуы керек. Осы кезде археологтарға көмек қолын созатын адам Қырым Алтынбеков. Мәселен кезінде археологтар Кемел Ақышев пен Бекен Нұрмағанбетовтер есік қорғанынан алтын адамды тауып, қалпына келтірді. Кейін алтын адамға ғылыми жаңғыртпа жасау ісіне Қырымда ат салысты. 96-97 жылдан бастап біз осындай үкіметтің заказы бойынша жұмыс істей бастадық. 96 жылы бізге үкіметтен заказ келді. Есіктен табылған әкесінің тапқан алтын адамын қалпына келтіріп, соны реконструкция жасау бойынша заказ түскеннен кейін соған кірісіп кеттік. Әкесі ағамыздың өз уақытында жасап кеткені болатын. Кейіннен зерттей келе біз оның ішіндегі көп дүниенің O kezde eskerilmey, elül görmey qaldıma. Bär-bär o kişiler ülkte ülken jumıs jasadı. Bizdin waqtımız bolğandan keyine zerttey kele o kişilerdin ülgörmey ketken, bayqamay qalğan zattarın qalpına keltirip, onu tügöndip, sama menen 20%-tey zattarın qalpına qaytadan keltirip, qaytadan jaŋqırttık. Берел қорымы көшпелі халықтың жылқы малына деген көзқарасын көрсетті. Сақ патшасы о дүниеге тұлпарлармен бірге аттаныпты. Жылқы малы күні кеше жерленгендей қаз қалпында жатыр. Тіпті оның ішкі ағзасында жеген шөптің қалдығы да сақталған. Патша мәйіті тоналып кеткенімен оның жанында жатқан жылқылар әлемдік ғылымды таң тамаша қалдырған жаңалық болды. Оны қазуға шетелдік археолог мамандар келді. Бұл іске Қырымда шақырылды. Патша тұлпарының сән салтанатқа толы ер тұрманын қайта жаңғырту әрине оңайға түскен жоқ. Бұл өз археологтар мен тарихшы мамандар мақұлдаған ел ішіндегі мүйізді тұлпар деген аңыздың да тегін шықпағанын дәлелдеді. О кезде қазақ пен француздар екі археологтар қосылып жасалған дүние болатын екеу ашты. Сонымен ашқаннан кейін 98 жылы. Олар үлгермеді тағы 99 жылға қалдырып 99 жылы бізді шақырды. Реставратор ретінде оны ашқаннан кейін ішінен алып шығу керек. Ол басқа процесс, басқа технология, оныменен жаңағы өзі басқа мамандар шұғылдану керек. Ол археологтың жұмысы емес. Сол үшін, соны алып шығу үшін бізді шақырды реставратор ретінде. Біздің көргеніміз лай менен, су менен былжырап атқан дүние. Көлемі үлкен, тереңдігі 4 метр.
жаткан жеринин өзү 2-4 метр 50 сантиметр калыңдыктын ичинде ат жатыр. Сонун кийин жана лай, кум, саз 4-2 метрди алып чыгуу мүмкүнчүлүк жок. Сонун кийин 1 метрде 1 метр кылып квадратка бөлдүк дагы ал ортосундагынын баары кесилип кетти. Өткөндө аны көргөнүбүз жок. Башка бизде амал да болмады, ой көздөгү ондай үлкөн опыт да болмайтын. Ондайды калай алып чыгуу керек экен. Сөйтүп метр 1-1 метр кылып, метрде метр кылып баарын кесип-кесип обшы мөлшөр менен 20 бөлшөк болуп чыкты дагы. Сону жанымызда холодильник болотун, автохолодильник. Соган салып осы мурожайга алып келдик. Өткөнүбүз булай, мисалы холодильникке салган бетте жана катат дагы ар карай езилип, ар карай бузулмайт. Ғылыми жаңғыртпа жасау әлемде тарих, археология, мәдениет, қолданбалы өнер, химия, физика, зергерлік өнер бәрі кешенді түрде атсалысады. Сонда ғана түрлі дәуірлер мен кезеңдердің мыңдаған жылғы құпиясы ашылады. Сақтаудың патенттелген қырым әдісін бүгінде әлемдік ғылыми орта мойындап отыр. Яғни бұл салада қырымның өзіндік қолтаңбасы қалыптасты. Су ағашты мысалы қазір ашып қайтадан осында жерге қойсақ су кебет дагы агач кум болуп кетет. Сону калай сактап калуу керек? Алардын адистери термостат дейт, өтө кымбат турат. А алардын иштейтин адиси бир температурада коюп, сонун ичинде полиэтилен гликоль деген болот, ар түрлүү плотность. Сону косуп, ар бир температура менен жанагы суудун суулу агачтын ичине полиэтиленди киргизүү керек. Сонда ана полиэтилен ішіне кіреді дағы су мен бірге. Ішіне арматура қысап, жабысып, ішінде соның формасын сақтап қалады. Осында келгеннен кейін біз зерттеп келдік дағы, онда оборудование болмағаннан кейін өзіміздің әдісімізді іздей бастадық. Біздің әдісіміз қалай болды? Жаңағы сулы полиэтиленнің орнына біз үлкен бірнеше бөшке спирт сатып алдық. Оны жанагы дот баспайтын державейший это сам посуда дейт, сону жасап ішіне сиятындай кылып агачтарды салдык. Сонун кийин спиртке полиэтилен гликоль пектейбиз, сону эритип агачтардын баарын сонун ішіне салдык. Бул не кандай натыйжа берет? Мисалы спирт сууга караганда жеңил. Ол суу мен ана спирт сунун ішіне кирет, өзімен бірге жаңағы полиэтилен гликольді алып кіреді ішіне. Сонан кейін суды қыстыра бастайды. Суды қыстыра бастайды да өзі кіріп, сонан кейін ішіне жаңағы полиэтилен гликольдің бәрін ішіне кіріп, жаңағы судың орнын олар алаттағы формасын ұстап қалады. Сөйтіп қатады да қалады. Демек, бізге жаңағы термостаттың да керегі жоқ, люфильный сушканың да керегі жоқ. И үшіншісі оған антисептиктің керегі жоқ. Спирттің өзі антисептик болады. Төртінші біздің ұстатынымыз. Ол арзан, Европа менен Жапондардың әдістері жаңағы люфильми су менен пекпенен консервациясы алып келгеннен кейін оларға бокс жасайды специально. Оған ылгалды ауа берип туруу керек ауа. Сонун кийин температурасы болуу керек. Ал биздин не боюнча ышка да эчтеме керек жок. Тек гана осындай комнатанын температурасы болсо болду, тек гана резкий перепад болмоо керек анау ылгалды жагынан, сонун кийин температура жагынан. Демек биз 4-5 ирет утамыз. Өткөнү биздин мыйражайдын өзүндө ондай оборудование жоқ, оны қарайтын ешкім жоқ. Сөйтіп сол әдісті ойлап шығарғаннан кейін біз эксперимент жасадық тағы көрдік, өте жақсы нәтиже берді. Біздің қазір сол әдісімізбенен көп мемлекеттер соны қолданып жатыр. Оған шыққандай температура келіп, оған жаңа датчик қойып, оны қарап, свет сөніп қала ма, өтіп қала ма деп шыққандай алаңдап істеу керек жоқ.
Sonun arkasında kazır bizim prezidentlik medeniyet ortalığında bärli külmün kişi tur. Sonun gen her bir nersege biz pasport jasaymız. Pasportun içinde biz kanday teknologiyamen jasadık. Her qaray kanday условияда onu сактау керек, бәрі жазылат. Сонан кейін әрбір 8 ай үшін профилактика жасау керек. Қазір соның бәрін жасап отырмыз, бәрі тамаша. Қырым Аржан екі қорған зерттеуге келгенде алтын адамды толықтырып, Сармат көсеміне жаңғыртпа жасап, Берел жылқысының ер тұрманын қалпына келтіріп, тәжірибелі заңгер жаңғыртушы болатын. Аржан екі қорымынан табылған мәйіттің камзолын Еуропа ғалымдары Қырымға дейін қалпына келтірген болатын. Бірақ Қырымның қолышы тиген соң жаңаша түрге енді. Тарихи жәдігерді жаңаша сөйлетуге зергердің білім тәжірибесі мен өмірден алған тағылымы жетерлік еді. Памятников много. Бізге археологтар Аржан екі қорымының жаңғыртпа жұмыстарына көмектесуге өтініш жасады. Қорымнан табылған мәйіттің киіміне жаңғыртпа жасау кезінде біз жаңалық аштық. Бір ғана киім үлгісін бірнеше қырынан жаңғырту сол замандағы халықтың тұтас тұрмыс тіршілігінен хабар беретін көптеген факторлардың жиынтығынан тұратын тарих. Қырым жаңғыртпа жасау кезінде өзіне дейінгі қалыптасқан әдістерді қолдана отырып, өзімізге тән ойлап, шешім шығарумен ерекшеленді. Қырым мен оның мамандары, Ресей мен Алман елінің оқымыстылары Чугунов, Наглер, партенгерлермен бірге жұмыс істеді. Олар бір қорғаннан табылған екі мәйітті ер адам мен әйел адамның киіміне өте қызықты жаңғыртпа жасаған болатын. Батыс ғалымының ойынша, камзол үстіне алтын әшекей жанып тұрған алаудың көрінісін береді. Бұл шешім сол дәуірдің адамдары отқа табынған деген ойдан туындаған болатын. Алайда Қырым басқаша жоба ұсынды. Ол киімді шағын бөлшектерден қайта құрастырды. Нәтижесінде алтынмен апталған киімдегі көрініс жолбарыстың суреті болып шықты. Біз камзолдың толық жаңғыртпа жасалған үлгісін ер адамға кигізген кезде таң тамаша қалдық. Камзолдағы жолбарыс бейнесі тіріліп кеткендей болды. Адам жүрген кезде жолбарыс бірге қозғалды. Алдымен аяқтары қозғалды, құйрығы шерші қатып, басы да қозғалысқа түсті. Адамның өн бойын қаусырып алып, қозғалысқа түскен жолбарыс бір ғажабы адамның жүріс тұрысына еш кедергі келтірген жоқ. Белден сәл төмен түсетін жолбарыс бейнелі камзол адам еңкейген кезде де еш кедергі келтірген жоқ. Бұл о баста ғажап ойластырылған. Өнердің шын мәніндегі жауһары болатын. Ашылған жаңалық ретінде де әдемілікке толы көрініс болды. Мұндай ескерткіштер күнде табыла бермейді және олардың өте ертедегі адамдардың киім үлгісі болуы тіпті таң қалдырады. Бұл өнер ол кезде бүкіл Еуразия аумағын қамтып, біркелкі мәдени аумағын құрады. Қазір ғой, өкінішке қарай, әртүрлі мемлекеттер саяси шекараларға бөліп, әртүрлі тұрмыс ерекшеліктерге бөлініп отырған. Зергердің тарих турасында да өзіндік көзқарасы бар. Ол әсіресе көздің жауын алатын алтын бұйымдардан гөрі қарапайым заттарға басым назар аударды. Біздің тарихымыз өте күрделі. Қарап отырған кезде бәрі бірінен бірі асып түседі. Көбінесе жаңағы органикадан келеді. Ол ағаш, ол жаңа текстиль, жаңағы ішкім көрінбейтін сүйек. Солар көп мәлімет береді. Алтыннан көр. Алтын дегеніңіз, алтын көбінесе оның бетін жарқырататын дүние. Бет береді. Ананың астында бәрі соның, мысалы, жаңағы береден табылған дүниелер, сонген алтын адамның өзінде. Оның негізгі дүниелері ағаштан ойылып жасаған. Бетінде шұқа фольга, алтын фольгаменен жабыстырады. Оның жабыстырғанның өзінде жаңағы ағаштан жасаған дүние, кесіп жасаған. Өте нәзік, керемет образ деп айтады. Ал алтынмен жабыстырғанның көбісі көрінбей қалады. Абаусы дейді. Сонда жаңағы алтынмен жабыстырып, алтынды алсаңыз, ішінде қаншама дүниелер жатыр, көрінбейді. Демек, тек қана алтын емес, жаңағы органикада бүкіл біздің мәдениетіміз, бүкіл тарихымыз сонда жатыр. Ал егер тек қана алтынды алып, жаңағы органиканы қалдырып қойсаңыз, ол ештеңе айтпайды. Демек, ол бетінде әшекей құшаңаны жасалатын дүние. Ал егер жаңағы органиканы сақтап қалсақ, біз сонда барлық суреттің бәрін көреміз. Қырым Алтынбековтың айтуынша, осы жұмыстардың негізінде мәні мен мағынасы бүгінгі буын ұрпақ пен сол дәуірдегі адамдардың тұрмыс тіршілігіндегі сабақтастық. Сақ дәуірінен бастап күні бүгінге шейін ештеңе өзгерген жоқ. Өйткені мен технологпын.
Ол заттардың өзін бәрі өзіміз жасаймыз, өз қолымызбен. Демек, әр бір технология қалай жасалатынды бізге мәлімді. Біз білеміз оны қалай жасайтын. Сонан кейін зерттеп отырып қалай ол кезде жасағаны, бүгінгі жасағаны, олардың орнаменттері, олардың философиясы іштен өзгерген жоқ. Тек қана ептеп акцент бар бүгінгі уақытқа байланысты. Басқа іштеңе, мысалы, жаңағы тері илеу, сонан кейін кигіз жасау, сырмақ жасау, сол кезде қалай жасады, қазіргі біздің ауылда отырған әжелеріміз тура сондай жасайды. Сонан тері илеу, тері өңдеу. Тері өңдеудің өзі де сол кезде қалай жасады, бүгінгі шейін солай. Үшінші, ағаш. Ағаштан жасалған дүниелердің, олардың технологиясы да үштем өзгерген жоқ. Бос менің мамандығым зергерлік ұста, сол жағына мен жаңағы металл жағын жақсы білем. Оны қалай қорытқаннан бастап, қалай түйін, түйгенге шейін бәрін анау көзім жұмып отырып деп жасаймын. Бүкіл дүние өмір бойы жасап келеткен дүние. Дәнекерлеу әдісі, соңғы сіркелеу әдісі қазір әр бір адамның қолынан келе беретін дүние емес. Ол кезде сондай тамаша жасаған жаңа дәнекер жасаған ізде жоқ. Оның өзі не айтады? Сол кезде олар металл өңдеу әдісін өте жақсы, өте биік деңгейде үлгерген деген мәдениет береді. Үшінші, олар жаңағы металлды қайдан алды? Кейін зерттеп келе, біз әрбір ғалымдарға бердік. Ол металдың барлығы осы Қазақстанда өндірілген. Олардың қалай, қай жерде, қандай шахталары бар. Өндіріс жерлерін бәрін ашып берді. Мысалы, біздің Германиядан келген біздің ғалымдар соның бәрін ашып берді. Тереңдігі 50 метрге шейін шахталардан алтын қалған, мыс қорытқан, қалай алған. Сонан кейін олардың пештері балқытатын. Балқытатын пештердің өзінің формасы барлығы қазіргі домны пештер бар ма бізде? Түкті айырмашылығы жоқ. Тек қана біздікі более модернизированный. Асам принцип жаңағы. Қалай оны от беріп, қалай қорқыту, оның формасы купол сияқты. Ештеме ешқандай айырмашылығы жоқ. Демек, біз сол кезде дамып, бір уақыттарда ұмытып кеткен сияқты біздің мәдениетіміз сияқты белестетеді. Өйткені, біз жұмыс істеп жатқан кезде соның бәрін көреміз. Олардың істеген жаңағы құрал жабдықтары. Құрал жабдықтарының көлемі мен жаңағы размерінің барлығы күні бүгінге шейін. Балғастың өзі өзінің бір формалары бар еді ғой, размер. Бүгінгі шейін сонда өткені солай қолайлы. Қайшылары да, бәрі де құятын тасқа құяды. Тастан кесіп. Тастан кесіп құяған кезде әрбір тас ондайларға шыдай бермейді. Мысалы, біздің Талдықорған облысында сабан тас деген ол табиғатта кездеседі. Қолыңызға ұстаған сап сияқты жылпылдап тұрады. Бірақ жұп-жұмсақ. Одан ойып неше түрлі жасауға болады. Содан ойыттан форма жасайды. Сонан кейін отқа қойсаңыз қатып қалады. Қару жарақтарды, құрал жабдықтарды, сонда үлкен дүниелерді тасқа құйған. Лабораторияның негізгі ұстанып отырған бағыты көне ескерткіштердің қазбаларынан шыққан бұйым атаулыны қазіргі әлемдік ғылым деңгейінде, әлемдік талап деңгейінде қажетке жарату. Бұл шын мәніндегі ұлттық мүддеден бастау алатын бүгінгі Қазақстан мемлекетінің ұстанымы. Бұл мақсатқа Қырым жол ашты. Оған Чехия, Ұлыбритания, Австрия, Америка Құрама Штаттары, Бельгия, Германия секілді елдерде болып өткен көрмелер куә.